Азыр күнде республикамыздың мәдениетім көркем өнер тарауында жемісті менет етіпке тұрған тарау өкілерін жетістіруде Нөкс қаласы Амет Бақсатындағы 12-ші салы балалары музыкам көркем өнер мектебінде орны күреулі. Мектептен өткен дәуір ішінде республикамызға белгілі менеті сіңген үлкен тұлғалар жетілізіп шыққан. Міне осы мектептің шөлкеместерлігіне бұйыл Саррасы 50 жыл толды. Дәслеп мектеп Нөкс қаласында 1972 жылы 2-ші салы балалар музыка мектебі болып аталған болса, 2008 жылдан басылап, Нөкс қаласы 12-ші салы Амет Бақсатындағы балалар музыкам көркем өнер мектебі болып қайта шөлкеместерілген. Өздерінің кәсіптік шеберлігі, жоғары адамгершілікті қабілетлері менен адал мінетлері нәтижесінде мектеп республикадағы ең алдыңғы орларды иеледі. Қазіргі күнде де Қарақалпақстан республикасында емес, ал Өзбекстан халықаралық көлемдегі әрқилы таңдауларда мектеп тәрбиеленушілері жоғары орларды иелеп келмекте. Ең бірінші мектеп 1972 жылы 4 қанеге бойынша фортепиано, баян, аккордеон, тарлы һәм руба қанегелігі бойынша жұмыс алып барған болса, осы күнге келіп 12 жөнелісте фортепиано, тарлы аспаплар, демлі аспаплар, халық сазлары, бақсышылық, эстрада, фортепиано, эстрада атқарушылығы, академиялық вокал атқарушылығы, хореография, суретлеу һәм амелия қол өнері, театр өнерлері бойынша оқушыларға білім беріліп келінбекте. Өткен жылдар дауамында Өзбекстан Республикасындағы балалар музыкам көркем өнер мектеплерінің ансамбльдері арасында өткерілген таңдаудың Қарақалпақстан Республикасы басқышында сыйлы бірінші һәм екінші орларды иелегендері үшін Қарақалпақстан Республикасы мәдениет министрлігі тарапынан бірінші һәм екінші дәрежелі дипломлар менен 2019 жылы Ташкент қаласында болып өткен 3-ші халықаралық Шығыс Атыргүлі фестивалында қатынасып, Өзбекстан Республикасы мәдениет министрлігі тарапынан Атыргүлі дипломы менен ұстаздары мінетташылық дипломы менен сондай-ақ 2020 жылы болып өткен 4-ші халықаралық Шығыс Атыргүлі фестивалында сыйлы 3-ші орынды иелегені үшін 3-ші дәрежелі диплом һәм мінетташылық дипломлары менен 2021 жылы Россия Федерациясы тарапынан өткерілген фестиваліна қатынасып, сыйлы екінші орынды иелеуге мияссар болды. Көплеген халықаралық таңдауларда сыйлы орларды алып келген бұл мектептен көркем өнерді сүйуші замандасларымыздың кәсіп таңдауына һәм осы көркем өнер тарауында менет етуіне айдын жолды ашып берді. Себебі Зүлфия, Нұхал, Март оғлан мемлекеттік сыйлықтардың иелері осы мектептен жетілісіп шықты. Бүгін күнде 30 жылға шамалас осы кәсіп пенен шұғыланып атырман. Осы жылдар дауамында міне бірқанша шәкіртлер даярладық. Шәкіртлерім Ташкент қаласындағы хореография академиясында оқып, еліміздің барше райондар болсын, влаятлар болсын жұмыс істеп атырды. Өзі сол жөнелістер бойынша атап өтсек, Әлішер Науаи театрында, Бердіқ атындағы өзіміздің театрда, Айқұлаш ансамбльдерінде, һәм де өзіме ұқсап сол музыка мектептерінде де ұстаздық етіп кетірген шәкіртлеріміз көп. Жетіскенліктеріміз бөлімімізде жүді көп. Бөлімімізде жайна ансамблі бар. Жайна ансамбльменен біздер халықаралық конкурстар таңдауларының жеңімпаздары болғанбыз. Айта берсек, 2019 жылы Роза Востока халықаралық көркі таңдауының жеңімпазы болдық. Оқушыларымыз қазіргі уақытта мүлде Қарақалпақ аяқ ойынларына қызығушылық жүді көп. Міне оқушыларымыздан сол міне ата-аналар жүді бір қызығып алып келеді сол мүлде өздеріміздің аяқ ойынымызды үйретуге. Шабандоз, Арал жігітлері сол ойынларды үйретін деп. Һәм сол ойларымызды біздер еле де елімізге, халқымызға, дүнияға тарқатып үйретуге, жасыларды тәрбиелауға ешқашан шаршамаймыз. 1972 жылы осы мектеп Нөкіс қаласы Амет Бақсатында 12-ші сынып балалар музыкалық көркем өнер мектебі құрылған болса, бүгін міне сол юбилейді өткеріп жатырмыз. Үлкен рахмет айтқымыз келеді президентімізге. Міне 2008 жылғы 9-10 сынып қарарыменен Өзбекстан, бүткіл Өзбекстан Республикасы бойынша 325 балалар музыкалық көркем мектептер болған тазадан құрылған болса, соның біреуі міне 2010 жылы Нөкіс қаласы 12-ші сынып Амет Бақсатына мектебі құрып тапсырылды. Қазіргі уақытта міне мектебіміз ашылған уақытта 4 бөлім бар болған болса, қазіргі күнде 12 бөліміз бар. 12 бөлімізде бір 45-тен астам музыка аспаптарынан әрбір жөнелісі бойынша оқушыларымыз білім алып келмекте.
жетіскендеріміз көп. Елі де ойлайман соны Өзбекстан Республикасы бойынша халықаралық таңдауларға оқушыларымыз қатынасады. Өзінің бір Қазақстан Республикасын, Өзбекстан Республикасын дүние жүзіне танытады деп ойлайман. Мәдениет һәм көркем өнерге өздерінің бір үлесін қосатын бір жақсы инсандарды шығады деп ойлайман. Келешекте біздің ұстаздар өзінің мінездерін аямай жақсы бір инсан болуға, бір рухи бай болып инсандар балаларымыз шығуына өзінің тілектерімізді білдіріп қаламыз. Һәм оқытушыларымызға үлкен рахмет айтамыз. Өзім осы мектептің атынан айталаман, келешекте осы мәдениет һәм көркем өнерге жақсы инсандар даярлаймыз деп. Мектептің 50 жылдық байрам кешесіне министрліктер менен шүлкемлердің басшылары, тарау ветераллары, мәдениет көркем өнер өкілдері, шайыр жазушылар, мектеп мұғалімдері һәм оқушылар қатынасты. Сөзге шыққан меймандар бұл оқу орнының еліміздің мәдениеті менен көркем өнерін раужландыруда, талантлы жастарды тәрбиелауда қызметлері айрықша екенін атап өтті. Қатынасушыларды мектептің юбилей жасы менен қызғын құттықтап, жақсы тілектерін білдіріп, естелік сауғалар тапсырды. Себебі бұл дәуірлерде осы мектептен қазіргі уақытта халқымызға белгілі бір топар талантлы көркем өнер шеберлері жетілісіп шықты. Бұндай жетіскерліктерге ерсуде мектеп жамаатының ұстазларының орны айрықша екенін атап өту орлы. Кеше мектеп оқушылары тарапынан даярланған концерт бағдарламасы менен дауам етті.